Ал батыс Қазақстанда мониторингтік топтар кәсіпорындарды жаппай тексеруге көшті. Егер ұжымда екпе алған қызметкерлер үлесі 60%-ға жетпесе, мекемеге айыппұл салынады. Шағын бизнес өкілдеріне 670 мың, ірі кәсіпорындарға 4,6 миллион теңге, өңір сары аймаққа өтті. Эпидахуал тұрақты. Дегенмен Ресейдің көршілес аймақтарында дерттің өршуіне орай осындай қатаң шара қолға алынды. Мониторинг группа, мысалы 60% төмен мекемелерге барып, тексеріп, жұмыстарын жалғастыруға болады. Егер де сол егілмеген адамдар жұмыста жүретін болса, солардың списоктерін беріп, материалдарды бізге жіберуге мүмкіндік бар. Сондықтан осы материалдар түскеннен кейін біздер қаулы шығарып, 425-бапқа сәйкес айыппұл салуға болады.